Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және подписацияны бір ғана басып қойсаңыз, онда сіз менің еңбегімді бағалағаныңыз. Егер компьютеріңізге бірдеме оқ болса, бірдеме файлда, өшім, бір плотны вирус кіріп, не компьютеріңіз қатты, ноутбугіңіз қатты қатып жатырса, жалпы ұнамай қал жатырса, оны жаңадан қылуға болады. Так, пуска кіреміз, параметры дегенге кіреміз, обновление безопасности дегенге кіреміз, міне, восстановление деген бар, міне, ең бірінші тұр, вернуть компьютер в исходное состояние. Если ваш компьютер работает нестабильно, попробуйте восстановить его как исходное состояние. Вы сможете при этом сохранить или удалить личные файлы, а затем переустановить, начать тестер. Өзіңіздің жеке файлыңызды сақтап қалуға болады, тек қана программаларды өшіреді, яғни настройкаларын қалпына келтіреді, бірақ сіздің жеке фото видеоларыңызға тиіспейді, документтеріңіз тиіспейді, немесе түгел жаңадан қылдырып береді. Мен же екіншіні таңдаған дұрыс, бірақ жеке документ, файл, фото видеоларыңызды бір жесткі дискке сақтап қойыңыз, бірінші вариант. Екінші вариант, облакаға сақтап қойыңыз, егер жесткі диск болмаса, флешка болмаса. Үшінші вариант, мынаны екіге бөлуге болады. Осыны екіге бөліп, мына екіншісін екіге бөліп, екіншісіне сақтап қойыңыздар. Немесе басқа компьютерге сақтап қоюға болады уақытша. Содан кейін жеке фото видеоларыңыз, фотоларыңыз, документтеріңіз сақтағаннан кейін начать басасыздар. Сосын мына біреуін таңдайсыздар, қайсысы ыңғайлы сол. Айтпақшы, файлдарын жеке сақтар алдында, қазір алда реклама болады, Касперский арқылы тексеріп алыңыздар. Сосын барып бана жесткі дискі болсын, флешкеге салып қойыңыздар. Енді облака өзде ішінде антивирусы бар, облакаға сақтап қоюға да болады. Облака не екенін білесіздер, ол интернетке жеке файлдарыңызды сақтайтын сол құрылғы, сайт. Құрметті достар, осыны жарнама ретінде қабылдайсыздар ма, өздеріңіз білесіздер. Касперский өте мықты антивирус, әлем бойынша үштіктің ішінде бар, офистары ақш құрама штатында. Тіпті көптеген елдер осы Касперский антивирусты пайдаланады, интернет төлемдерді қорғайды. Мысалы, сіз алаяқтық сайтқа кіресіз, ол жақта бірдеме сатып алайын деп жатырғанда Касперский айтады, төлеме, бұл сайт алаяқ дейді. Касперскийде әр апта сайын обновление болады. Мысалы, жаңа алаяқтық сайт пайда болады, Касперский оны қара тізімге салады, парольдеріңізді қорғайды. Кейбір программалар, кейбір сайттар, егер сізде ноутбук болса, веб-камера арқылы сізді бақылайды. Ал Касперский айтады, міне, мына сайт, мына программа сізді веб-камера арқылы бақылап отыр, не істейсіз дейді. Касперский Total Security-де ерекше функция бар, ол балаларды зиянды сайттардан қорғайды, яғни плюс 18 сайттарға кіргізбейді, жаман видеоларды көрсетпейді. Касперский Total Security-ді жүктеу үшін видеоның астында сілтемеге басамыз. Міне, екі устройство, яғни телефонға және компьютерге бірдей орнатуға болады. Яғни телефоныңызға да компьютеріңізге де вирус кірмейді. Толығырақ танысып шығуға болады қысқа нұсқа, бірақ мен сіздерге барлығын айттым, купить басасыздар. Оформить заказ дегенді басамыз, өз почтаңызды жазасыздар, ары қарай аты жөніңізді жазасыз. Оформить заказ дегенді басамыз, почтадан немесе оплатить онлайн дегенді басамыз, оплатить онлайн ыңғайлы басамыз. Карточкаңызда алдыңғы атыңызды жазасыз, фамилияңызды, номер картаңызды жазасыз, срок действия карты жазасыздар, карточканың артыңғы номерін жазасыздар, 3 цифралы болады, телефон номеріңізді оплатить басасыздар.